Баршаңызға сәлем достар, каналға қош келдіңіз. Сіздерге бүгін адамды манипуляциялаудың 3 әдісін айтатын боламын. Видеоны соңына дейін қарап, сендіру мен ойын өзгертуге түрткі болудың, бір сөзбен айтқанда манипуляциялаудың жолдары көп. Өтірік сөйлеу, өтірік айту, өтірік жақсы көру, өтірік ашулану, адамның абыройын, беделін түсіру, қателік жіберген адам қателігін қайта-қайта айта беру, бұлардың бәрі жолдары көп. Манипуляциялық тәсілдерін қолданудың өз ретімен және жөні орны болады. Дегенмен, бұлардың арасында әсіресе адамға әсер ететін негізгі 3 манипуляциялық амалдар бар. Бүкіл әдіс тәсілдерді істеуге болады. Адамды кінәлау, кінәсін еске салу арқылы. Бұл адамдар арасында саналы, бейсаналы көп қолданылатын тәсілдердің бірі. Адамның өзі сөйлеп жатып, бұл әдісті әдейі қасақана қолданып отырмауы да мүмкін. Тәсілді қолданып отырғанның өзі сезбеуі ықтимал. Манипуляция атып айтып тұрғанда белгілі бір адамның, дауға сөзге келіп қалған адамның айтқанын жоққа шығару үшін, оны кінәлауға, бұрынғы жасаған қате ісін еске салуға тырысуы, әрі өзін құрбан жапа шеккен адам ретінде көрсетуге мүмкін. Манипуляцияға қарсы тұру үшін сау ақылға салу керек болады. Кінә мен қателіктің қаншалықты орынды әрі жапа шегу үшін қаншалықты қиналғанын ақылмен ойланып саралау қажет. Ешқашан агрессияға баруға болмайды. Ұрыс даудан шығу үшін қарсыласушы жанынан шығудың жолын сұраңыз. Адекватты жол ұсынып, немесе ода манипуляция емес. Екіншісі ол абыройын түсіру, дискредитация деп аталады. Жиі қолданылатын манипуляциялық тәсілдердің бірі көп жерде қолданылады. Масс-медиада, психология мен кинематографияда, күнделікті тұрмыстарда, менеджмент, маркетинг, тағы да басқа ортада пайдаланылады. Негативті манипуляцияға жатады. Бірінші айтылған манипуляция тәсіліне ұқсас, бірақ ниет одан кеңірек. Сөйлеуші адам қарсыласының ісімен сөзін барынша құнсыз, түкке тұрмайтын нәрсе екенін дәлелдеуге тырысады. Сол арқылы абырой беделін түсіруге жұмыс істейді. Сенің қолыңнан келетін ұсақпа, сенің қолыңнан ештеңе келмейді, сен жолың болмайды деген сияқты сынды сөздер айтылуы мүмкін. Сондай-ақ адам жақсы істесе, пайдалы іс жасаса, сонда істеп тұр дейсің ба деген сияқты жағымсыз баға береді. Бұл манипуляцияны тану үшін де ақыл керек. Мұндайға баға беруші адаммен дауласып қажет емес. Өзіңіздің ісіңізге сенімді болсаңыз жеткілікті. Ақталу мен жақтаудың қажеті шамалы. Келесі әдіс имитация жасау. Имитация жасауға бүкіл өтірік, жалған, қасақана істелген әрекеттер жатады. Қарсылас адамның эмоциясы мен шын ниет пиғылын білу үшін өтірік айту, өтірік ақымақ болу, өтірік ашулану, сыр ашу сынды болуы мүмкін. Әдейі істеледі. Сол арқылы адамның шын бет бейнесін, болмысын ашуға тырысады, немесе белгілі бір мақсатқа қол жеткізу үшін жасалатын әдіс. Бұл имитация тану үшін де тәжірибе, ақыл, бақылау қажет. Сөйлесіп тұрған адамның имитация барған не бармаған білу үшін ең алдымен ол адамның жалпы болмысын білген жақсы. Сол арқылы қарапайым өмірдегі болмысы мен сөйлеп тұрған іс-әрекетіне талдау жасай алатын боласыз. Егер сізге осындай ақпараттар қызық болса, каналға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыз.